Алабай облысының Абай ауданында ең әдемі киіз үй байқауының жеңімпаздары анықталды. Наурыз мейрамына орай 10 мекеме мен 5 көшенің тұрғындары 20-ға жуық киіз үй тіккен. Арнайы комиссия киіз үйлердің ішкі сыртқы безендірілуіне ғана емес, қатысушылардың өнеріне де баға берді. Байқау қорытындысында бірінші орынды иеленген киіз үйге 500 мың теңге табыс етілді. Биылғы дайындығымыз ерекше. Биылғы темамыз алған Шәкәрім атамыздың 165 жылдығы. Zamanımızın zangar yazışısı Muhtar Әуезовтің balasının, Murat Әуезовтің yübileyi soğan baylanısı, sol kısının obrazlarını somdap, jäne audanımızda Nauruz kızdı somdap alıp şıkkan bizden mekeme bolıp jatır. Jäna kirip komissiya karap şıktık, dayındıklar öte jaksı, birinden bir asıp süt. Kazaktın ulttık tağamdarı bir üyden bir üydükü asıp süt desem artık bolmaydı. Misal karın bürme deyip, örme töz deyip, biz estimegen neşe türlü tağamdardı jäna kördük. Қызылорда Наурыз мейрамын 7 күннен бері тойлап жатыр. Ұлттық салт дәстүрді ұлықтауға арналған 300-ге жуық шара ұйымдастырылды. Ал бүгін қала қонақтары мен тұрғындар орталық алаңға жиналды. Бұл жолға Наурыз думан Қызылорда облысының құрылғанына 85 жыл мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Осы тойда 40-қа жуық ақшаңқан үй тігілді. Облыстың құрылғанына 85 жыл толуына орай 85 бүлдіршіннің тұсауы кесілді. Қаз-қаз басқа бүлдіршіндерге ақсақалдар бата беріп, елдің амандығын тіледі. Сондай-ақ атамекен отбасылық үлгідегі балалар ауылынан шыққан жас жұптың үйлену тойы да көпшіліктің назарына аударды. Жаңа түскен келінге беташар айтылды. Ұлттық спорт түрлерінен де жарыс өтті. Қазақ күресі, кір көтеру, ләңгі тебу және қой көтеруден үздік шыққандар қаржылай сыйлыққа ие болды. Орталық алаңдағы думанға жиналған жұртшылық арнайы дайындалған Наурыз көжеден де дәм татты. Наурыз мерекесінің ең басты бір біз үшін, түркі халықтар үшін, соның ішінде қазақ халқы үшін де маңызды жағы бұл көктемге сәйкес келе отырып, бүкіл ел халықтың бұрын біраздан бері бірін бірі көрмей жүрген, немесе бірін бірі хабарласа алмай жүрген ағайындардың басын қосасын мереке ғой бұл. Ұлттық спорттан қазақша күрес және батпан көтеру, арқан тарту, міне жақсы дамып келе жатқан асық спортынан сайыстар өтіп жатыр. Керемет! Наурыз мерекесіне орай Қызылорда облысы мемлекеттік архиві Қызылорда облысына 85 жыл тақырыбында көрме ұйымдастырып отырмыз. Бұл көрмеге осы 1938 жылы 15 қаңтарда бастап құрылған Қызылорда облысының тарихын қазіргі уақытқа дейін тарихын қамтып отырмыз.